Түлкінің тапқан дәрісі. Қасқыр мен түлкінің бұрыннан кемпір-наз өкпесі бар екен. Қасқыр орайын тауып түлкіні омақастырудың қамында жүріпті. Аңдардың патшасы арыстан ауырып қалыпты дегенді естіген қасқыр бір күні арыстанның көңілін сұрай келіпті. Арыстан басын көтеріп тәуір болып отырған кезі болса керек. Көңіл сұраған көңілге жақсы дегендей, қасқырдың көңілін сұрай келгеніне арыстан недәуір разы болып, бұрынғыдан да сергей түсіпті. Орайы енді келді-ау деймін, деп ойлаған қасқыр арыстанға түлкіні жамандай жөнеліпті. Тақсыр, сіз ауырып қалды дегенде ести сала көңіліңізді сұрай келдім. Ал әлгі түлкі бір түнде 5 аттың жүрісін жортады. Істегені әуейлік. Ойында түк жоқ, қазірге шейін сіздің көңіліңізді де сұрамады. Тіпті сіздің ауырғаныңызға іштей қуанып жүрген сияқты, дейді. Мұны естіген соң арыстан ашуға басып түлкіні дереу шақыртады. Түлкі қашып құтыла алмайтын болған соң ұштыртып отырып арыстанның алдына келеді. Арыстанның жанында қоразданып қасқырдың отырғанын көреді. Арыстанның шақыртқаны өзімен кикілжің жүретін қасқырдың жамандағанынан екенін біле қояды түлкі. Арыстан көре сала түлкіге ашу шақырып: «Сен менің көңілімді неге сұрап келмедің? Естісем ылғи әуейлік құрып жүріпсің ғой», деп зіркілдейді. Тақсыр, сіздің ауырып қалғаныңызды кезінде-ақ естіген едім. Содан бері менде де тыным жоқ. Сіздің науқасыңызға шипа боларлық дәрі іздеп бармаған жерім де жоқ. Ақыры соны тауып келіп тұрғаным осы, дейді түлкі әбден албарынды болған бейне білдіріп. Шипа боларлық дәрі тауып келдім дегенде естіген арыстан тағаты таусылып: «Ол не дәрі?» дейді жұлып алғандай. «Ол дәрі қасқырдың еті мен терісі. Қасқырдың етін жеп, терісіне орансаңыз жазылады екенсіз». Бұл сөзді естіген қасқыр жалтақтап тұра жөнелудің қамын жасайды. Жанашырының жақсы лебізінен оның еті мен терісін абзал көрген арыстан қасқырды тапжылтпай бас салыпты да оны жеп қойыпты. Түлкі арыстанның ауруына шипа боларлық дәрі тауып беріпті де жолына түсіп